Она его сделала с бедней, и вас сказал, у нас лучше. Комиссия құрылды. Осы тұстарды өңірлерден бәрі алып шықты. Жалпы жағдайды көріп жатырмыз. Қазір үкімет тағы бір мүмкіндіктерін қарастырып жатыр. Мен ойлаймын, бір көмек республика тарапынан берілетін болады. Біз өткен аптада Нұр Отан партиясының алаңында айттық. Бақыт отбасы деген жоба болған партияда 6 жыл бұрын елбасы тапсырған. Сол кезде 2000-нан астам отбасына көмек көрсетілді. Енді біз қаланың ішінде бақытты отбасы Алматы деген жобаны бастап отырмыз. Сіздің айтқан сөзіңізді естіп қуанып отырмын. Үздік оқитын балаларға жағдай жасаймыз деп. Мен 4 балам, үлкен студент, үшеуіне 39 лицейде оқиды, үшеуі де үздік оқиды, екеуі балабақшада. Сол сіздің жаңағы сол бір көмек деген өз бізге қаншама күш қуат береді. Сондықтан басқа да аналарға айтамын жаңағы жағдайларды. Біріншіден шын ниетпен тек басқа проблеманың бәрі шешіледі, бас амандық болса, денсаулық болса, қалған мәселенің бәрі шешілетініне көзім жетіп отыр.